Әлемде мың адамның кем дегенде бесеуінің омыртқа жотасы қисайған. Олардың 75%-на идиопатиялық сколиоз диагнозы қойылып отыр. Мұндай дерт түрі ұл балалардан көрі қыздардың арасында 6-7 есеге көп кездеседі. Кеуде мен бел омыртқаларының қисаюы сколиоздың кең таралған түрі. Ауруды дер кезінде емдемесе, салдарынан тыныш жолдары мен жүрекке зақым келуі мүмкін. Аурудың диагностикасы жас ерекшелігіне қарай жіктеледі. Оның өзінің 4 дәрежесі болады. Яғни 10 градусқа дейін қысайу бірінші дәрежесі, 10-25 градусқа қысайу екінші дәрежесі, 25-40, үшінші дәрежесі және 40-тан жоғары 4-ші дәрежесі болады. Елімізде омыртқаны қалыпқа келтіру операциясы 2009 жылдан бері қолға алынды. Нақтырақ айтқанда, Астанадағы травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтының мамандары сколиоз ауруына алғаш рет операция жасаған тұғын. Травматология және ортопедия патриархы, академик профессор Абдрахманов Алибек Жампейсович кезінде мына Целиноградта бастаған кісі сколиоздарды емдеу сол кісі. Қазіргі ол кісі біздің ұстазымыз. Кезінде 80 жылдары осы Қазақстанда бірінші операция сколиозға жасаған. Омыртқаның қисаюын дер кезінде анықтау қиын. Себебі ауырмайды. Тек баланың тез өсетін шағында, яғни жауырыны немесе қабырғасы қисая бастағанда ғана білінеді. Медицинада аурудың бастапқы кезеңінде консервативті әдіс қолданылса, әбден асқынған түрінде хирургиялық тәсілмен емдеуге тура келеді. Жалпы омыртқаны түзету ең күрделі операциялардың бірі. Қазақстанда бұл операция тек Астанадағы травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтында жасалады. Қазіргі біз істеп жатқан операциялар шетелде жасалады. Біз шетелде үйреніп, біздің науқастар мүмкіншілік іздемеу үшін бүкіл жасалатын технология, инструмент бүкілін осында біз келіп өндірдік. Бір рахметіміз айтатын біздің министерстігімізге. Ол біздің операциялар саймансыз, мына инструментсіз болмайтын операциялар. Оның бағалары қымбат. Содан кейін жылдан жылға тендер өткізіледі. Сондай жоғары технологиялық инструменттер алынады. Ғылыми институт ашылған уақытта сколиоз ауруына жылына 40-50 операция жасалатын. Бірі еліміздің мұндай жетістігінен бейхабар болса, енді бірі шетел асып емін іздейтін. Ал қазіргі уақытта бұл көрсеткіш еселене түсті. Бұлдай науқастарды операция алып жатқанымызда, оның да өзінің себептері болады. Яғни косметикалық жағдайда, яғни көп науқастар түрлі жаңа патология өзгерістеріне байланысты кеудем қисық, я омыртқан жотам қисық деп қасындағы жолдастарынан ұялады. Сондай жағдайларда келіп косметикалық жағдай істеп жатады. Кей жағдайларда, яғни функционалды өзгерістер, кеуде омыртқа жотасы қисайғанда ішкі маңызды мүшелер, өкпе, жүрек сияқты мүшелер қысылып жатады, сондай жағдайлар келіп жатады. Орталықта сколиоз ауруына бүгінгі күні 3 білікті дәрігер операция жасайды. Әдетте операция 12 сағатқа дейін созылады. Ең бастысы нәтиже болғандықтан науқастың сауығуына қолданылатын технологияға басым мән беріледі. Біздің орталықта сколиоздың барлық түрінің операция жасалады. Жаңағы айтқандай тума, сколиоздар, сол идиопатик сколиоздар, одан кейін тағы да көпшілікте болатын дегенератив өзгерістерден кейін болатын сколиоздар, сол омыртқадағы болған травмадан кейін болсын, сол омыртқаның себебіне қарамай қандай деформациялар болсын, оның барлық түрін біз операция жасаймыз. Бір қатар ғылыми техникалық бағдарламаларды іске асыру шеңберінде емдеудің жоғары технологиялық әдістері енгізілген. Атап айтқанда, Ресей мен Польша елдерінен әкелінген түрлі эндокорректорлар қолданылады. Операция кезінде дәрігер мұй қызметін бақылауға мүмкіндік беретін нейромониторинг технологиясын басшылыққа алады. Мынау 23 жастағы науқастың рентген суреті. Бұл алғашқы бұл науқас бізге келген кезде, яғни кеуде қисықтығы 55 градус болған. Біз осы операциядан кейін, бұл операция коррекция сколиозы эндокорректорын дейді, осы қою арқылы денесіндегі қисықтықты өзгерттік. Осыдан кейін өздеріңіз көріп отқандай 12 градустық қисықтық қана қалып, яғни біз біразын 100%-ға болмаса да науқастың біраз қисықтығын өзгерттік.
Айта кетейік, елімізде сколиоз ауруына операция тегін жасалады. Ол үшін ғылыми институттағы дәрігер тексерісінен өтіп, мемлекеттік порталдағы кезекке тұру ғана жеткілікті. Операция ең ауыр, ең шығымы. Көп операция есептелгенімен, оның бәрі тегін. Тек жаңағыдай квота деп, қарапайым қалта квота деп. Квотаға олардың алынатын темір саттары, олар квотаға жатпайды. Не үшін ол қымбат тұрғандықтан. Ол 1 миллион теңгеге дейін айналады. 1%-ке қойылатын темірдің бағасы. Сондықтан оның бәрі өкімет жағынан ақшаға алынады. Альбина Кішкентаеваға дәрігерлер 3-ші дәрежедегі идиопатиялық сколиоз диагнозын қойған. Түрлі емшараларды жасағанымен, мардымды нәтиже болмағандықтан студент қыз операцияның көмегіне жүгініпті. Ауруханада жатқаныма 20 күннен асты. Операция сәтті өтті. Сол күні бірден аяғымнан тұрдым. Қорқыныштың барлығы артта қалды. Қазіргі уақытта жағдайым бір қалыпты. Ақырында бойыма күш жинап келем. Біздің елімізде осындай мүмкіндіктің бар екендігі қуантады. Және маған операцияның тегін жасалғандығын айтып өткім келеді. Дәрігерлерге алғысым шексіз. Әдетте операциядан кейінгі күтім өте маңызды. Мамандардың айтуынша, тек бір жылдан кейін ғана науқастарға жеңіл спорт түрлерімен шұғылдануға болады. Толық жазылғанша, медициналық тексерістен жиі өтіп тұрған жөн. Науқас операциядан кейінде дәрігерге көрініп тұруы тиіс. Себебі эндокорректор қатты қозғалыстан жылжып кетуі мүмкін. Оның үстіне организм өскен сайын науқаста тиісті деңгейде коррекциялық операция жасалынады. Кейбір жағдайларда темірді жанасынан орнатады. 15 жыл ішінде травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтында 126 мыңнан астам адам емделіп шықты. Бүгінгі күні институт жақын және алыс шетелдің 25 жетекші орталықтарымен тығыз қарым қатынасты. Біз олардан да салыстырып көрген кезде бір жерлерінде да біздің озық жеріміз де бар. Технология жағынан да қалып қойған жеріміз жоқ. Оның бәрін сол қазір біз сол шетінде қандай операция, қандай методикалар жасалса, сколиозда, бізде сол операциялар бәрі жасалып жатыр. Орталыққа келетіндер бар, шетелден келіп, бізге хабарласып, операцияға келетін пациенттер ондай бізде болады. Мен өзім жасағаным Өзбекстаннан келді, Қырғызстаннан келді пациенттер. Заманауи орталық науқастардың тез арада сауығып кетуіне жағдай жасап келеді. Институт мамандары бүгінгі күні өздерінің алғашқы жұмыстарын үлкен мақтанышпен еске алады. Бұл кезінде 12-15 жастағы емделген, операциямен емделген балалар. Қазір қолдарындағы өздерінің нәрестелері. Неге жеткенін көріп отырсыздар, көздері жайнап, семьяларын құрып, қолына балаларын көтеріп. Мектепте өткізілетін профилактикалық шаралар сколиоз ауруын анықтайтын бірден бір фактор. Ауруды асқындырып алмас үшін дәрігерлер ең алдымен ата-аналарға мұқият болуды ескертеді. Балаларыңызды, әкешелері, сезсеңіздер, бір иығы биік, бір жауырын шығып, ал көріп тұрсаңыздар омыртқасын, қисайған болса, мамандарға бару керек алдына. Біреулер білмесеңіздер, бізде осы ғылыми зерттеу институтында поликлиника бар. Сонда біз 5 күн қабылдаймыз. Сұрақтары болса, көрінем, тексерілем десе, біз күн қарап береміз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заң жарналардың бірыңғай көлемін орнатты. Қорға төлеуге жататын жұмыскерлердің жарналары. 2019 жылғы 1 қаңтардан бастап жарналарды есептеу объектісінің 1%. 2020 жылғы 1 қаңтардан бастап жарналарды есептеу объектісінің 2% көлемінде орнатылады. Тұрақсыз табыс кезінде медициналық сақтандыру қорына 2-ші деңгейдегі банктер арқылы ең төменгі жалақы төлемінің 2% көлемінде жарна төлеуге болады. Ай сайынғы жарна көлемі 427 теңге.